Көптеген адам қартайған шағында жас кезінде орындамаған іс-әрекеттеріне өкінеді. Бүгінгі видеода біз сіздерге ауыр сырқаттанып қалған кісінің 3 өмірлік кеңесін айтатын боламыз. Менің өмірімдегі ұмытылмас әзілдердің бірін маған аяқбас аурумен науқастанып жатқан кісі айтқан болатын. Ол менің қарттар үйіндегі ыдыс жуушы қызметіне кетуім үшін басқа жұмыстарды іздеп жүргенімді білетін. Бұл шамамен 9 жыл бұрын болған. Содан кейін орта мектеп оқушысы ретінде мен қарттар үйінде жаз айында жұмысқа орналасқан болатынмын. Бірақ жұмыс графигім тым ұзақ болғандықтан басқа да жұмыстарды қарай бастадым. Мен бүгін жарнамаларды қарап отырып, саған лайықты жұмыс таптым деді ол. Жалақы әрине аз, бірақ керемет жұмыс деді. Иә, Борис, қандай жұмыс деп мен де ықыласпен сұрадым. Иттер панасында тазалаушы деп жауап берді Борис, бетіме күліп отырып. Борис бір айдан кейін өкпенің қатерлі ісігінен қайтыс болатыны белгілі еді, және ол мен қарттар үйінде жұмыс істеп жүрген кездегі танысқан адамдарымның бірі болды. Мектепке қайта бармас бұрын қарттар үйінде 3 ай жұмыс жасадым. Ал бірнеше уақыт өтіп, университеттің сырттай бөліміне түскеннен кейін мен ол жаққа қайта оралдым. Кәмелет жасқа толғаннан кейін мені ыдыс жуушыдан аспазшы қызметіне дейін көтерді. Сол жерде мен Бориспен кездестім. Борис Ұлы Отан соғысы кезінде ұшқыш болған, ал оның айтуы бойынша сол уақытта ұшқыштардың тірі қалу коэффициенті шамамен әрбір 3-ші адам болған. Ол маған асханада түскі үзіліс кезінде қызықты оқиғаларды айтып берді, және соғыс кезінде апатқа ұшыраған жағдайда берілетін медициналық көмек қобдишасын да көрсетті. Шын мәнінде онда қара су мен нан және темекіден басқа ештеңе болмайтын. Ол маған көбіне, менде мыңдаған оқиғалар бар, олардың кейбіреуі тіпті шын дейтін. Ал кейбір әңгімелері мүлдем шындыққа жанаспайтын. Мысалы, бір әңгімесінде немістер оның туған күнінде ұшағына түрлі түсті снарядпен атқан болатын деді. Аз уақыт ішінде ол менің сүйікті кейіпкеріме, ақылшыма айналды. Мен бастан кешкен жайсыз оқиғаларды ойламауға және ұмытуға көмектесті. Сонымен қатар, ол мені бұл жұмыстан бас тартуға және одан да менің дамуыма әсер ететін жұмыспен айналыс деп те кеңес берді. Ол мені әлем елдеріне саяхаттауға шабыттандырды. Ол бақытты жай ала салуға және оны таба алмайтындығымызды үйретті. Бұл жақсы өмір сүрудің жанама әсері деді. Мен Бориспен кездескен кезде ол өкпе рак ауруымен ауырып жатқан болатын, және ол бұған еш мойымайтындығын айтты. Ол маған, сонда мен не істеуім керек, ашулануым керек пе деді. Алайда бұл менің өмірімде ешқашанда көмектеспеген. Менің ұшағым бұзылып қалғанда қатты ашуланғанмын, бірақ мен қанша ашулансам да онымен жерге қонуым керек болды. Өмір осындай. Сіз мұны барынша пайдалануыңыз керек. Осылайша мен Бориспен кездесу кезінде 3 өмірлік сабақ алдым. Өмір сынған ұшақ сияқты. Оған көп қаншалықты ашулансақ, соғұрлым апатқа ұшырауымыздың ықтималдылығы көп. Бақытты табу мүмкін емес. Бұл толыққанды өмірдің табиғи сезімі. Күліп, бақытты болуға шамаң жетсе, үміт әрқашан сенімен бірге болады. Қазіргі әлем бізге түрлі кедергілерді дайындауда. Егер біз оның бізді ашуландыруына жол берсек, онда біз шайқаста жеңілеміз. Егер біз мәселелерімізді шешуге ұмтылсақ, онда бізге ештеңе кедергі бола алмайды.